Al Özkümen'de balalarga arnalgan oyun alandarın ornatu men aula arasındagı ötpe joldardı jöndöö boyunca jumıstar jalgasuuda. Kala akımы Жаксылык Умар атқарылып жаткан жумыстар менен таанышты. Шаһар башчысынын айтуунча басты максат курулуштун сапалы болуу. Быйыл қаладағы ойын алаңдарының басым бөлігі халық қатысатын бюджет аясында пайда болды. Бағдарламаға қатысуға кез келген азамат қала әкімдігінің сайты арқылы өтініш бере алады. Әсіресе қаланың шалғай аудандарындағы аулаларды абаттандыруға өте ыңғайлы. Осылайша Әл-Фараби даңғылы бойындағы жаңа ауданда жаңа балалар алаңының құрылысы аяқталуға жақын. Дәл осындай ойын алаңы Бажов көшесіндегі 333 үйдің ауласында да салынды. Сапалы қылып орнатқан екен. Енді сіздер осыны күтіп қарауларыңыз керек. Жыл сайын жаңартып бере алмаймыз ғой. Көптен күткен ойын алаңдарының құрылысы аяқталғанына тұрғындар да дән риза. Себебі алаңқайлар ауланың сәнін келтіреді. Балаларға да ойнайтын жер бар. Осындай программалар болып жатқан өте үлкен рахмет айтамын. Біздің әкімге рахмет айтамын. Жақсылық Мукашевичке. Біз кіп-кіте біздің дворымызда міне үлкен әдемі балалар ойнайтын жер істеп жатыр. Үлкен рахмет. Сонымен қатар Жақсылық Омар ауыл арасындағы жолдарды жөндеу жұмыстарының барысымен танысты. Қала әкімінің айтуынша, биыл барлығы 150-ге жуық учаске жөндеумен қамтылмақ. Ол үшін қала әкімдігінен арнайы қаражат бөлінген. Бүгінде 31 учаскеде жұмыстар аяқталды. Мирас Құмарғалиев, Мақсат Нығметов, Алтай ақпарат.